қазақстан мен ресей арасындағы ынтымақтастық нығайып келеді елбасы нұрсұлтан назарбаев ресей федерациясы үкіметінің төрағасымен кездесуінде осылай деді тұңғыш президент екі жақты қатынастарды нығайту мен еуразиялық экономикалық одақ аясында өңірлік ұқпалдастықты оданары әрі дамыту мәселелеріне тоқталды михаил мишустин нұрсұлтан назарбаевқа ресей президентінің жылы лебізін жеткізді сонымен қатар біздің елге сапар аясында жүргізген келіссөздер мен кездесулердің нәтижесі туралы айтып берді я считаю, что қазақстан ресей әріптестігі өзге мемлекеттерге үлгі болады деп есептеймін қазір біз күрделі кезеңде өткеріп жатырмыз екі ел коронавирустың таралуына және оның экономикаға тигізетін салдарына байланысты қиындықты бірлесе еңсеруде жуырда владимир путинмен кездесіп өзара кеңестік жұмысты әрі қарай жалғастыратын боламыз по коронавирусу вы сказали коронавирусқа қарсы күресте қолдан келгеннің бәрін жасап жатырмыз спутник ви вакцинасын қарағанды фармацевтикалық зауытында шығару бойынша үлкен жұмыс атқарылды біз тату көршілік қатынастарды жоғары бағалаймыз